Бұл ерлер арасында 195 фунт салмаққа дейінгі өтетін кездесу достар. Американдық 185 фунт салмақта, яғни орта салмақта бұрын чемпион болған Крис Уайтман мен оның қарсыласы тағы бір американдық Эрик Андерс арасында өтетін керемет кездесу. Біз білетіндей, бұл кездесу UFC 309 турнирінде Американың Нью-Йорк қаласында орын алу керек болатын. Бірақ американдық Эрик Андерстің UFC 309 турнирі болатын күні тамақпен уланып қалуына байланысты бұл кездесу болмай қалған болатын. Соған да байланысты UFC 310 турнирінде бұл жауынгерлерге тағы бір мүмкіндік беріліп отыр. Бірақ бұл жолғы кездесу 185 фунт салмақта емес, 195 фунт салмақта орын алмақ. Сарапшылардың көбісі делік бұл кездесуде қайтадан Эрик Андерсті фаворит ретінде көріп отыр. Менің ойымша, бұл кездесуде Крис Уайтман Эрик Андерсті төрешілердің шешімімен болмаса техникалық нокаутпен жеңіске жетуі тиіс деп ойлаймын. Я достар, барлықтарыңыз айтуы мүмкін, Крис Уайтманның жасы кеп қалды, яғни 40-қа тақалып қалды деп. Бірақ менің ойымша, Крис Уайтман әлі де бабында болуы тиіс деп есептеймін достар.